клавиатурада қазақша әріптерді қалай шығарады деген сұраққа жауап беремін. Ол үшін настройкаға кіресіз, төмендегі басып тұрамыз. Одан кейін басып тұрғаннан кейін настройкаға кіреміз. Сізде интернет желісі міндетті түрде қосылып тұру керек. Менде мобильный данный қосылып тұр. Wi-Fi болса да болады, мобильный данный болса да болады. Одан кейін выберите язык вывода деген бар. Одан кейін сізде менде қазақша бар қазір. Мен себе оған дейін алып қойған. Яғни сізде егер бірінші кірсең, сізде болмайды. Оған дейін сіз төменге доступный языки деген бар. Қайтып айтам, интернет болу керек. Қазақша тауып аласыз. Нажмите для загрузки деген бар. Оны бассаңыз, сіз интернеттен қазақша сөздіктерді аласыз. Галочка қоямыз. Керек-керектерін галочка қойғаннан кейін клавиатура артқа барамыз. Артқа барғаннан кейін енді көреміз. Міне, русский дейді. Қазақшаға аудардым. Х, Қ, У, Ү, Х. Яғни біздің қазақша әріптеріміз шықты. Кейбір модель телефондарда қазақша әріптер шықпайды. Ол үшін біз Г-ні басып тұрамыз, мына Х деп тұр. Немесе Н-ны басып тұрсамыз, Н деп тұрады. Яғни кейбір әріптерді басып тұрамыз жоғарыда, сонда қазақша әріптер шығады. Сіздер енді білесіздер, қазақша әріптерді қалай шығару керек екенін.